Павлодар облысында да эпидемиологиялық жағдай жақсарып келеді. Инфекциялық бөлімшелерде науқастар саны азаюда. Бұны дәргерлер вакцинация, ревакцинация қарқынымен байланыстырып отыр. Мерекелерден кейін жағдай өзгеріп кетпей ме? Дәргерлер не дейді? Толығырақ тілші сюжетінде. Жақсы жаңалықтан бастасақ, Павлодар облысында эпидахуал тұрақтанып келеді. Соңғы тәулікте өңірде 15 адам коронавирус жұқтырғаны анықталды. 197 адам стационарда ем қабылдап жатыр, амбулаторлық еммен 315 адам қамтылып отыр. Бүгінде төсек орындарын жұмыспен қамтылуы 17,13% құрап отыр. Ал реанимациялық төсек орындарда 9 адамның жағдайы ауыр, яғни реанимациялық төсек орындарын жүктемесі 11% құрап отыр. 4 адам өкпенің жасанды желдету аппаратына қосылған. Коронавирус инфекцияның таралу қарқыны бойынша облыс бүгінде жасыл аймақта орналасқан. Жүкті әйелдердің статистикасына тоқталатын болса, соңғы тәулікте жаңа жағдайлар тіркелген жоқ. Жалпы бүгінде 29 жүкті әйел адам медициналық емдеуде. Балаларға тоқталсақ, облыста 12 бала ковидпен ауырып жатыр. Олардың 9-ы стационарда болса, 3-і емхана дәрігерлерінің бақылауында. Облыстағы 6 мектептің 14 сыныбы карантинге жабылған. Инфекциялық бөлімшелер біртіндеп жабылып жатыр. Облыс бойынша 1054 инфекциялық төсек орын ашылған. Және де әрі қарай бұл төсек орындарын саны қысқартылуы жоспарланып отыр. Бүгінде осы модульдік инфекциялық стационарға тоқталатын болсақ, онда 73 адам емделіп жатыр, яғни оның жүктемесі 36,5% құрап отыр. Және де жаңағы айтып өткен облыстық аурухананың жаңа корпусында ол жалпы венерологиялық және де осы аурушаңдыққа байланысты осы бағытта жұмыс істейтін болады. Ал мұндағы дәрігерлер профильдік саласы бойынша жұмыс істейтін болады. Бізде мерекелерден кейін аурудың көбеюі байқалды. Осыған дейін екі есеге көбейіп жатты. Алда мерекелер сондықтан барынша сақтанып жүру керек. Санитарлық талаптар, маскалық режимді сақтау керек. Мерекелерден жағдай қандай болатыны белгісіз. Осы ретте өңірде вакцинация қарқыны өте төмен екенін айта кету керек. Бұны мамандар медициналық мекемелерде екпенің аздығымен байланыстырады. Өңірде Верацел, Казвак пен Камернати екпесі қалған. Алдағы уақытта қор Казвак вакцинасымен толықтырылады. Павлодар облысында эпидемиологиялық жағдай жақсарып келеді. Бұны санитарлық талаптармен вакцинация, ревакцинациямен байланыстыруға болады. Вакцинацияға келсек, Камернати Файзер екпесімен Павлодар облысында 12 мыңға жуық адам вакцинацияланған екен. Оның ішінде 8 мыңға жуық жасөспірім, 250 жүкті келіншек, 2,5 мың босанған әйел және 16 мүмкіндігі шектеулі адам бар. Айта кетейік, ал екінші компонентпен облыста 8 мыңға жуық адам вакцинацияланған. Айта кетейік, жалпы Павлодар облысы бойынша 100 мыңнан астам адам ревакцинациядан өтіпті. Самал Қалиқызы, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.